Сынық құмыра. Ертеде берекелі өлкеде Ақ апа атанған бір әже өмір сүріпті. Ол кісі екі басына құмыра ілінген иін ағашпен бұлақтан үйіне су тасиды екен. Бұл құмыралардың біреуінде сызат бар екен де, ал екінші құмыра бүтін, кемшіліксіз болыпты. Бүтін құмыра суын толы күйінде апарса, жарық құмыраның суы тамшылап төгілгендіктен азайып қалады екен. Сол себепті қарт ана үйіне жеткенде ылғи 1,5 құмыра су жеткізеді екен. Осылайша арада зымырап 2 жыл уақыт өтіпті. Бүтін құмыра өз міндетін мүлткісіз орындайтынына мақтанып, тәкаппарланатын көрінеді. Ал жарық құмыра болса, өзіне тиісті істі дұрыс атқара алмағанына қатты ұялып, өкінеді екен. Бір күні бойындағы кемшіліктен қатты ыңғайсызданған жарық құмыра Ақ апаға былай деп мұңын шағыпты. Кешіріңіз, бүйірімдегі сызаттың кесірінен тасыған суыңыздың жартысы босқа төгіліп жатыр. Сонда кейуана күлімсіреген қалпы құмыраға былай депті. Әй, балапаным-ай, байқамаған екенсің ғой. Қарашы, сен жақтағы жолдың тұсы гүлдерге толы. Ал екінші құмыраның тұсында ешқандай гүл жоқ. Мен сенің бүйіріңдегі жарықты бұрыннан білетінмін. Сондықтан сен жаққа гүлдің тұқымын ектім. Ал ол гүлдерді күнде сен суғарып тұрдың. 2 жыл болды, сол әдемі гүлдерді жинап, үйімді сәндеп жүрмін. Егер де сенің сол сызатың болмағанда, шаңырағымды осыншама көркейтіп, гүлдендіре алмас едім. Расында, біздің әрқайсымыздың өзімізге тән ерекшеліктеріміз, кемшіліктеріміз бар. Иә, басқа адамның кемшілігінен артықшылық көре алатын жан қандай мықты, қандай бақытты жан.